Cara Soler. I feel good. Бүкіл киноның барлығы саған келіп, аударуыңды сұрау үшін бір-бірден режиссермен бірге кішкене алшақтасаң. Режиссермен бірге жұлдызды бағдарламаларға шақырылу үшін енді дубляж актерінің ең бірінші задачасы ол енді оның инструменті дауыс қой. Дауысын күшті әдемі болу керек. Сосын құбылту шеберлігі мықты болу керек. Ең жақсы өзіне сәтті шыққан дубляж қайсы, кім, қай актердің, қай сериалда болып еді ол? Менің естуімше Онур. Иә, иә. Мына Мың бөртіндегі Онур Аксал. Айтпақшы Мың бөртін. Иә. Сол жердегі Бурхан Шал. Жалпы бір кездері маған сондай бір ұсыныс келіп отырды, типі Онур Аксал, яғни Халит Ергеншевтің Қазақстандағы дауысы өзің болуыңа әбден лайық деп, одан кейін ары қарай басқа жаққа алып кетті ғой. Ақшаны көбейтіп айта қойып едім. Бізде сондай ғой, өзіңді бағаласаң мынау звезда болып кетті деп сені лақтырады да сразу үстеміз. Қатты қуанып жүрміз бәрі. Иә, өмір ызғары, сіз дубляждаған. Сіз дубляждаған өмір ызғарының екінші маусымы біздің ұлттық арнада көрсетілетін болады. Бұйыртса, айтпақшы, жұрттың бәрі соны сұрап жатыр. Ол үшін мен де қоса кетейін. Жақсы бір күндер келе жатыр деп айтып жатырмыз. Иә. Ол үшін біздің қазақстандық актерлардың потенциалы да, режиссерлардың потенциалы да, аудармашылардың, редакторлардың да потенциалы да зор деп ойлаймын. Сондықтан бізге сосын жұмыс керек. Тағы да бір айта кететін жағдай, мынау прямой эфир ғой, мен қазір бәрін айтып тастайын десем. Беттеріне айтам деші. Біздің енді осы кезде дубляж актерларының құқығын қорғау керек. Шетелден келгенді төрге беріп, соған барлық ақшаны береді тағына. Біздікінің бәрін ысырып тастайды. Солардың деңгейінде бағалап, солардың деңгейіндегідей жұмыс жасауға мүмкіндік беру керек. Құрметті дубляж актерлары, құрметті мамандар, творчестволық тұлғалар дейміз. Түнде бізге келгендеріңізге, мазмұнды сұхбат бергендеріңізге көп-көп рахмет. Сіздерге табыс тілейміз. Енді қалай шақырмаймыз, әлі талай шақырамыз. Бұйыртса,